Талдықорғанда дзюдодан жасөспірімдер арасында халықаралық жарыс басталды. Балуандар бәсекесі Қазақстанның еңбек сіңірген жаттықтырушысы Мұқанғали Бекмұхамбетовті еске алуға арналды. Шараға 300-ден аса дзюдошы жиналды. Мұқанғали Бекмұхамбетов Жетісу облысында дзюдо мен самбо күресінің негізін қалаған адам. Оның шәкірттері Кыстыра біріншіліктерінде жүлдегер атанып, халықаралық дәрежедегі спорт шебері болды. Кейін келе Қазақстан намысын әлемдік аренада лайықты қорғай білді. Таңқты бапкердің еңбегін бағалаған жерлестері жылда еске алу жарысын ұйымдастырып, дәстүрге айналдырған. Биыл бұл турнир 32-ші рет жалауын желбіретіп отыр. Айдын Смағұлов Сидней олимпиадасының қола жүлдегері болды осы турнирде күрескен. Асхат Жетиев Бейжің олимпиадасының күміс жүлдегері болды. Елдос Сметов Тараз Жамбыл облысы осы турнирде талай рет күрескен әлем чемпионы болды. Рио олимпиадасының күміс жүлдегері болды. Сүйтеков Айгүнім, Ежен ханым Анел, Қасым Жанар, Шәріпбаев Айгерім, Шыңғысхан Ақмарал Азия чемпионатының жеңімпазы. Бұл жарысқа 300-ден аса спортшы жиналды десек, оның 230-ға жуығы ұлдар, қалғаны қыздар. Олар 16 түрлі салмақ дәрежесі бойынша кіл мықтыны анықтайды. Мамандардың айтуынша, балуандар үшін жарыстың маңызы жоғары. Өйткені осы бәсекеде шеберлігін шыңдап, келер жылдың басында Түркістанда өтетін ел біріншілігіне тыңғылықты дайындықпен баруды көздеп отыр. Алматының балалары жақсы өсіп жатыр. Сонымен Абай облысы, Түркістан, Шығыс Қазақстан қазір біздің Жетісу облысы да, Алматы облысы да балалар түгел дайындықпен кепті, жақсы дайындықпен мықтылар ғана жеңіп отыр ішіне керек. Бұл жарыс ертең аяқталады. Сол күні жүлдегерлер мен жеңімпаздар толық белгілі болып, медаль және мақтау қағаздарымен марапатталады. Жарқын Нұрланұлы, Жай Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.